Бейнелер арқылы жасалған психологиялық тесттер адамдар өзі жайлы білу үшін немесе өзіне сырттай қарай білу үшін білікті психологтардың көмегімен жасалған. Біз көп жағдайда өзіміздің ішіміздегі қасиеттерімізді білмейде жатамыз. Бүгін сіз өз мінезіңізді басқа шақырынан байқап көресіз. Ол үшін мына тесттен өтудің өзі жеткілікті. Тесттен өту үшін экранда көрсетілген велосипедтердің біреуін таңдауыңыз керек. Мұқият қараңыз. Қайсысы сізге көбірек ұнайды? Есіңізде болсын, тек қана бір велосипедті таңдауыңыз керек. Егер сіз нөмірі бірінші велосипедті таңдасаңыз, сіздің мінезіңіздің ең жарқын тұстары мыналар. Сабырлық. Сіз кез келген жағдайда салқынқандылық танытып, өзіңізді қолда ұстай білесіз. Табандысыз. Өз принциптеріңізді не жағдай болса да өзгертпейсіз. Дегеніңізден қайтпайтын қайсар жансыз. Сонымен қатар, мақсат қойғыштығыңыздың өзі бір төбе. Сіз алдыңызға мақсат қойып, соған жетуге дұрыс әрекет ете білетін адамдардың қатарынансыз. Аталған қасиеттер сізге өте жақсы, табысты кәсіпкер болуға мүмкіндік береді. Егер де сіз әлі күнге дейін өзіңіздің жеке бизнесіңізді ашпаған болсаңыз, ойланатын уақыт келді. Егер сіз нөмір екінші велосипедті таңдасаңыз, сіздің мінезіңіздің мықты тұстары мыналар. Ерік жігеріңіз. Сіз кез келген қиындықтарды, кедергілерді жеңе аласыз. Қиындықтар мен кедергілер сізді еш баспайды. Керісінше, сіз өзіңізді одан сайын қайрай түсесіз. Адамдармен ортақ тіл таба білуіңіз. Сіз кез келген адаммен оңай сөйлесіп кетесіз. Тіпті өзіңіз танымайтын адамдардың өзімен де оңай диалог құра аласыз. Және ең керемет қасиетіңіз сіздің жауапкершілігіңіз. Сіз ешқашан да өзгелерді ұятқа қалдырмайсыз. Барлық атқаруыңыз керек шаруаларды үлкен жауапкершілікпен атқарасыз. Сіз үшін абырой барлығынан да биік тұрады. Бойында осындай қасиеттері бар адам керемет қызметкер, дос, жолдас бола алады. Сізге кез келген уақытта арқа сүйеуге болады. Сіз алға қойған биік шыңдарды оңай бағындыра аласыз. Себебі сіз қиындықтардан мүлдем қорықпайсыз. Сәтсіздікке ұшырағанда да еш мойымайсыз. Егер сіз үшінші велосипедті таңдаған болсаңыз, сізге мына қасиеттер тән. Адалдық. Сіз жақын адамдарыңызды ешқашанда сатып кетпейсіз. Ақ көңіл. Сіз өміріңіздің барлық саласында да тым мейірімді әрі ақ көңіл жансыз. Бойыңызда сараңдықтың ешқандай да белгісі жоқ. Мейірімдісіз. Сіз көмек қажет адамдарға бірден қол ұшыңызды созасыз. Үнемі өзгелерге жаныңыз ашып жүреді. Бойында осындай қасиеттер бар адамдар жақсы отбасын құра алады. Сіз өзіңіз құрған шаңырағыңызда береке мен татулықтың болуын қамтамасыз етесіз. Жарыңыздың көзіне ешқашанда шөп салмайсыз. Осындай адамдарды көбі жақсы көреді және қоғамда да өте сыйлы болады. Егер сіз төртінші велосипедті таңдасаңыз, демек сіздің бойыңызда мынадай ерекше қасиеттер бар. Әділсіз. Сіз қашанда әділеттіліктің салтанат құрғанын қалайсыз. Әлсіз адамдарды қорғауға да әрдайым дайын тұрасыз. Қарапайымсыз. Сіз ешқашанда өзіңіз жасаған жақсылықтарыңызды айда елемге жайып салмайсыз. Жақсылықты құпия түрде жасағанды дұрыс көресіз. Тәртіптісіз. Сіз барлық салада тәртіптің, әділеттіліктің болғанын құп көресіз. Өзіңіз сол тәртіптің шеңберінен ешқашанда шықпайсыз. Бойында аталған қасиеттері бар адамдарды нағыз супербатырлар деуге болады. Үнемі тынышқан әрекет етіп, үлкен жетістіктерді бағындыра алады. Ол үшін мақтаулар мен өзгелердің сізді мойындауын қажет етпейсіз. Сіз үшін бұл жай ғана сөздер ғана. Сіз сөздің емес, істің адамысыз. Сіз сияқты қарапайым бола білетін адамдар өте сирек кездеседі. Адам өзінің бойындағы қасиеттерді жақсырақ білген сайын өмірдің кез келген жағдайында сол қасиеттеріне арқа сүйе біледі. Өз мінезіңіздің ерекшелігін білген сайын сіз өзіңізге сенімдірек бола түсесіз. Тек өзіңізді дамытуға уақыт бөлгеніңіз жөн. Егер сізге осы тест ұнаған болса, достарыңызбен, жақын адамдарыңызбен бөлісулеріңізді сұраймын. Сонымен қатар, қай велосипедті таңдағаныңызды да жазып қалдыруды ұмытпаңыз. Назарларыңызға мың алғыс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.